Бүгін отан қорғаушылар күні тура 27 жыл бұрын Қазақстан Республикасының қарулы күштері құрылды. Осы уақыт ішінде еліміздің қорғаныс саласы нығайып, айбынымыз күшейді. Бүгінде құрлық әскерлері, әуе қорғаныс күштері мен әскери теңіз күштері Қазақстанның тыныштығын күзетуде. Құрылымдық күштеріміз азаматтардың еңсесін тіктеп, еркіндігін қамтамасыз етіп келеді. Әскери әлеуетіміз жаңарып, оның күш-қуаты жылдан жылға нығаюда. Бұл қайсар мінезді, айбынды ата-бабамыздың жауынгерлік дәстүрінің заңды жалғасын тапқан күн.